мына қараңыздар, мен таспен құйып қойдым, тасты бірден араластырып осы жерге қатырып қойдым. Міне, екі тасты золотый таспен осындай фиолетовый тасты араластырып осылай қатырып қойдым. Қазір 12 сағат тұрады. Мына жерде міне серебро таспен де жасап қойдым, золотый тастармен де. Мына жерде без ничего жасадым. Мына жерде қараңыздаршы, мен паталмен де жасап қойдым. Паталмен алдында осылай тас сияқты езіп бірден формаға құйып тастасаңыздар болады, немесе осылай паталды аласыздар кішкене кусогын. Паталды аламыз да кішкене, мынау әлі бізде қатқан жоқ. Соны бетіне осылай жайлап-жайлап қойып қойсаңыздар да болады. Сонда сіздер паталдарыңызды үнемдейсіздер. Осылай да әдемі болады. Осылай-осылай тіліп, түртіп-түртіп, әдемі етіп, шетіне жапсырсаңыздар да болады. Мен алдыңғы сабақта сіздерге паталды езіп көрсеттім ғой, осылай етіп тас сияқты езіп ыдысқа құйып көрсеттім. Ал мынау енді осылай паталды өзін бөлек-бөлек әдемі жапсырасыз осылай. Но қазір 12 сағат тұрады, 12 сағаттан кейін уже біздің мына магнитиктеріміз дайын болады. Міне қараңыздар, осылай жайлап-жайлап реттеп қойып қойсаңыздар да болады. Негізі таспен істеген әдемі көрінеді енді. Осылай міне жайлап слепқа неге тигізесіздер? Мен уақыттап жасасаңыздар да болады. Мына мен өзі естественный, өзінің паталдың өзі осылай ғой, естественный лист түрінде болады ғой. Осылай етіп қоя салсаңыздар да болады, уақыттап қойсаңыздар болады. Көп қатты батырмаңыздар, бетінде тұрса жарайды. Осылай етіп міне паталмен де жасауға болады. Қараңыздаршы, өте әдемі шықты. Мына мен көк кедес деп қойдым мына жерде. Осылай көктің бетіне де мен жасап қойдым. Осылай жайлап чуть-чуть батырып жіберіңіздер. Болды, бетінде тұрады. 12 сағат қатқаннан кейін формадан босататын боламыз.